Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары 7-ші съезінің маңызы Ыстанбұлда өткен арнайы жиында талқыланды. Сарапшылар бүгінгі сан құбылған әлемде дін аралық татулықты ту еткен Қазақстан бастамаларын үлгетті. Толығырақ меншікті тілшіміз тарқатсын. Dinaralık kelsin bebitçilik kepili. Kazakstan'da dastürge aynalgan əlemdik dindir siyizinin orını erekşe. Nazarbayev ortalığımı İslam'ın tımaqtastıq oyumu janındağı İslam tarihi, önermi mədiniyetin zerte ortalığının oyut kısmını ötken şarağa. Amerika Kurama Ştatları, Birken Arab Emirlikleri, Brazilya, Katar, Türkiye, Pakistan men Ündistan'ın aldıngı qatarlı din salasının ökülderi geldi. Мы проводим съезд уже 20 лет. Қазақстан 20 жылдан бері әлемдік және дәстүрлі діндердің съезін өткізіп келеді. Бұл қарапайым жиын емес, бұл дінаралық диалог ұсынатын керемет алаң. Съезде көтерілген ауқымды мәселелерді осылай шетелдік сарапшылармен талқылап, жүзеге асыру жайын пысықтап отырамыз. Біз осы съезд арқылы бүкіл әлемге Қазақстанның қандай бейбіт саясат ұстанатынын және бағытының айқын екенін көрсетеміз. Басқосуда Астанада өткен 7-ші діндер съезінің 35 тармақтан тұратын декларациясында көтерілген мәдениеттер мен өркениеттер арасындағы татулықты сақтау мәселесі өте маңызды екені айтылды. Сондай-ақ, сарапшылар Қазақстанның дінаралық диалогты ілгерілету жолындағы күш-жігерін жоғары бағалады. Біздің үшін бұл жиналыстар өте маңызды. Біріншіден, политика саяслар, политика жапқан кісілер. Birinciden bizim bu ustazların, tin adamların, imamların, profesörlerin bu kalay, tini alanında tolerans kalay bulu deyip fikirlerini alu gerek. Birinciden bu fikirler bolganda biz bunları bizim bastıklarımıza ciberemiz, parlamentlerimize ciberemiz. Ondan keyin barlık aleme bunu kalay praktikaya salamız deyip onu oylanu gerek. We have to participate in Бұған дейін 3 съезге де қатысқан едік. Бүгін жиын маңызды. Әр түрлі діни көшбасшылардың бас қосып, қазіргі мәселелер бойынша пікір алмасуы үшін үлкен мүмкіндік. Әлемдік бейбітшілікті орнату тұрғысынан маңызы зор. Шара соңында әлемдік діндер съезінің декларациясына сай түрлі елдерде тақырыптық жиындар өткізу ұсынылып мақұлданды. Шара барысында орталықтар арасында өзара ынтымақтастық жөнінде меморандумға қол қойылды. Мерият Қанағат, Түркиядан.